Қалғаш құрметті көрмен тікелей эфирде кешкі жаңалықтар тізгінде Рүстем Қайратұлы, Сурдаудармада Жангүл Жүнісова. Жұма күнге келіп түскен ақпараттар легімен танысып болыңыздар, қазір көретіндеріңіз. Батырларға тағзым. Семейліктер ауған соғысына қатысқан жауынгерлер ескерткішіне гүл қойып, сарбаздарды еске алды. Жасыл Қазақстан. Ұлттық жоба облыста іске асырылуда. Бүгін халықаралық акушерлер күні. Перинаталдық орталықтағы мереке құрметті кәсібилеріне арналды. Қазақстан мен Қытай үкіметі екі бағытта да өз азаматтары үшін визасыз режим енгізуі мүмкін. Құжатқа сәйкес қазақстандықтар Қытайға, ал Қытай Халық Республикасының азаматтары Қазақстанға визасыз бара алады. Туристер шекарадан өткен сәттен бастап 30 күннен және 180 күндік кезеңде 90 күннен аспайтын мерзімде бола алады. Егер осы елдердің бірінің азаматтары екінші тарап мемлекетінің аумағында көзделген мерзімнен ұзағырақ қалуға ниет білдірсе, онда олар мемлекет аумағына кіргенге дейін тиісті визаға жүгінуі тиіс. Алдағы келісім оң нәтижемен аяқталса, Қазақстан Орталық Азия мемлекеттерінің арасындағы Қытаймен визасыз режимге көшкен алғашқы ел болмақ. Былтырғы 2022 жылы Қазақстан мен Қытай арасындағы сауда айналымы 24 миллиард долларды құрайтын рекорд көрсеткішке жетті. Және де Қытай біздің экономикаға тікелей инвестициялары Қытайдың 1,4 миллиард доллар құраған. Сондықтан осы экономика, алтын мемлекеттің экономикасын біздің елге пайдалану үрдісінде осы визасыз режим пайдалы деп есептейміз. Жеңістің 78 жылдығына орай Абай облысының 2692 тұрғыны бір жолғы төлем алады. Олардың қатарында ардагерлер, концлагерлердің бұрынғы тұтқындары, тыл еңбеккерлері және тағы да басқалары бар. Мәселен, облыста тұратын 12 ардагерге жеңіс күніне 1,5 миллион теңгеден төленеді. Облыста Ленинградты қоршау кезеңінде қала кәсіпорында жұмыс істеген және қоршаудағы Ленинград тұрғыны белгісімен марапатталған бір адам бар. Оған 150 мың теңге төленеді. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде фашистер мен олардың одақтастары құрған концлагерлердің, геттолардың және басқа да мәжбүрлі ұстау орындарының бұрынғы кәмелетке толмаған тұтқындары да 150 мың теңгеден бір жолғы төлем ретінде алады. Ұлы Отан соғысының 119 қайтыс болған мүгедектігі бар азаматтардың жұбайларына немесе жеңілдіктері бойынша Ұлы Отан соғысының мүгедектігі бар азаматтарға теңестірілген адамдарға, сондай-ақ қайтыс болған соғысқа қатысушының партизанның жерасты қызметкерінің Ленинградты қорғағаны үшін медалімен немесе қоршаудағы Ленинград тұрғынына белгісімен наградталған жалпы сырқаттану, еңбек жарақаты және басқа да себептер салдарынан мүгедектігі бар деп танылған азаматтың жұбайларына 150 мың теңгеден аударылады. Соғыс жылдарында тылдағы қажырлы еңбегімен мінсіз әскери қызмет үшін бұрынғы КСР одағының ордендерімен және медальдарымен наградталған облыс тұрғындары да осындай қаржыға ие болады. Тылдағы қажырлы еңбегімен мінсіз әскери қызмет үшін 2,5 мың адамға мереке құрметіне 70 мың теңгеден беріледі. Семейде ауған соғысына қатысқан жауынгерлердің ескерткішіне гүл қойылды. Салтанатты жиынға майданда қаза тапқан жауынгерлердің ата-аналары, әкімдік өкілдері, ауған соғысының ардагерлері, Шығыс өңірлік қолбасшылығының әскери қызметкерлері, жастар мен қала жұртшылығы қатысты. Биыл кеңес әскерлерінің Ауғанстаннан шығарылғанына 34 жыл толады. Салтанатты шара 7 мамыр отан қорғаушылар күні мен 9 мамыр жеңіс күніне орай ұйымдастырылды. Әскери қызметкерлер батырлардың рухына тағзым етіп, ескерткішке гүл қойды. Қолда келе жатқан 7 мамыр отан қорғаушы күнімен облыс әкімі Жұлан Телмінұлы Орынқайыпұлын құттықтаймын. Халықта ауған соғысы
соғыс деп аталып кеткен майданға біздің елімізден мыңдаған жастар барып, оқ пен оттың ортасында түсті. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сіздерге денсаулық, әрқашанда енді соғыс болмасын. Мына соғыстың бетін ары қалып, еліміз аман болып, тек қана бейбітшілік өмірде өмір сүрейік. Жалпы Семей жерінен ауған соғысына 1400 жас сарбаз аттанған. Оның 44-ті майданда қаза тапса, екеуі із-түссіз жоғалған. Олардың есімдері ұмытылмайды. Қазірде отанымызда жүрген ардагерлер мен интернационалист жауынгерлер жастар арасында патриоттық тәрбие беру жұмыстарын жалғастыруда. Гүл қою рәсімінен кейін жиналғандардың барлығы бір минут үнсіздікпен сарбаздарды еске алды. Іс-шараға қаза тапқан жауынгерлердің туыстары да шақырылды. Осы Семей қаласында, Абай облысында, мына бейнетаста Абай облысының сол 80-ші жылдар қаза тапқан біздің қарулас достарымыздың аттары жазылған, солар аттары танымал болсын, мәңгілік есімізде жүрсін деп. Енді біздің ауған соғыс ардагерлері Абай облысында барлық міндетті түрде осындай іс-шаралар өткізіліп жатыр. Соның ең үлкені болып бүгін Семей қаласында өткізіліп жатыр. Ол енді мына айтып отырмын, біздің мына қатарда тұрған өзіміздің қазір қарулас жолдастарымыз қасық қаны қалғанша осы біздің жолдастарымызды мәңгілік есте қалу үшін аттарын танымал болсын деп сол міндетті түрде сол әрі қарай жұмысты атқара береміз. Енді мына барша семейліктерге және де Абай облысының тұрғындарына тілейтін мына Ұлы Отан соғысы 78-ін қайырлы құтты болсын, дендері сау болсын. Ең бірінші мына Ұлы Отан соғысы ардагерлерге, ол кісілерге тілейтін дендері сау болып, жақсылық болсын. Мұндай іс-шаралар әскери қызметкерлердің жас ұрпақты тәрбиелеуінде үлкен рөл атқарады. Жастардың бойына патриотизмді сіңіруге ықпал етеді. Рүстем Қайратұлы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы. Семей медицина университетінде жеңіс күніне және Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылған күніне арналған ұмытылмас ұлы жеңіс салтанатты іс-шарасы өтті. Патриоттық жиынды университеттің әскери кафедрасы мен кәсіподақ ұйымы ұйымдастырды. Семей медицина университетінде жеңіс күніне және Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылған күніне арналған ұмытылмас ұлы жеңіс салтанатты жиын өтті. Іс-шараны медициналық университеттің әскери кафедрасы мен кәсіподақ ұйымы ұйымдастырды. Медициналық университеттің әскери кафедрасы медициналық қызмет лейтенанттарын даярлайды. Сонымен қатар университет біздің әскеріміздің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде маңызды рөл атқаратын әскери дәрігерлерді даярлауға атсалысуда. Қазір тек әскери катаклизмдер ғана емес, сонымен қатар әртүрлі табиғи апаттар да болып жатқаны бәрімізге мәлім. Сондықтан біздің әскери дәрігерлеріміздің алғашқы көмек көрсетуге, мамандандырылған медициналық көмек көрсетуге дайын болуы, медициналық жәрдемнің дұрыс сұрыпталуын және басқа да көмек көрсету түрлерін жүзеге асыруы өте маңызды. Бүгінгі таңда біздің мемлекетіміз аяқтан тік тұрды деп айтуға болады. Қазірдің өзінде жақсы нәтижелерді көріп отырмыз. Өз бетінше қозғала алмайтын еңбек ардагерлері мен Ұлы Отан соғысының барлық ардагерлеріне біздің әскери кафедраның қызметкерлері барып, осы айтулы күндермен құттықтап, оларға денсаулық пен амандық тілеп қайтты. Хор түрлі әскери патриоттық әндерді орындады. Сонымен қатар кеште көрерменге көк орамал биі ерекше әсер қалдырды. Іс-шараға Абай облысының ардагерлер кеңесінің өкілдері, тыл еңбеккерлері, еңбек сіңірген профессорлар, жастарға әскери патриоттық тәрбие беру жөніндегі комиссия мүшелері қатысты. Хочется пожелать, чтобы вот этот праздник продолжался. Осы мерекенің әр қашан осылай жыл сайын жалғасқанын және жеңіс күндерімен ғана жиналғанымызды қалаймын. Басқа соғыстар болмаса екен дегім келеді. Қазір айналамызда болып жатқан соғыстар Қазақстанымызға әсер етпейді деген үміттемін. Біршама студенттер қазір өз қалауы бойынша әскери білім алуда. Өйткені дәрігерлер әрдайым әртүрлі әскери әрекеттерге қатысуы тиіс. Қауіпті жағдайларда әскери адамдар ғана емес, дәрігерлер де дайын болуы керек. Бүгін өтіп жатқан мероприятие, ата бабаларымыз еске алуға, бізге жасап кеткен еңбектер үшін, осы алып берген тәуелсіздік үшін және де осы майдан жолында, тәуелсіз жолында қан төккен ата бабаларымызға арналады деп айтуымызға болады. Сол үшін келген атсалысқан көрермендерге алғысымызды білдіреміз. Іс-шара салтанатты түрде өтті. Әскери кафедраның студенттері мен олардың жетекшілері бір толқында болып, хор кезінде бір-бірін керемет толықтырды. Осылайша әскери тәрбие мен тәртіп өмірдің кез келген саласында маңызды фактор болатынын көрсетті. Арайлым Алиханова, Ерасыл Дүйсенбеков, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.
Абай облысы Семей қаласының нөмірі 3-ші арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету және белсенді ұзақ өмір сүру орталығы коммуналдық мемлекеттік мекемесінің ұйымдастыруымен ешкімде ештеңеде ұмытылмайды атты мерекелік шара өтті. Жиын соғыс жылдары құрбан болған, жадымызда сақталған жауынгерлер рухына. Бейбіт кезеңде дүниеден өткен ардагерлерге, бүгінде ортамызда жүрген ардагерлер мен тыл еңбеккерлерінің құрметіне арналды. Сондай-ақ ардагерлеріміз бен шара қонақтары мемориалдық тақтаға гүл қойып, жауынгерлерді бір минут үнсіздікпен еске алды. Бүгінгі шара соғыс ардагерлері мен тыл еңбеккерлерінің қатысуымен өтеді. Оларға біздің мекемеде түрлі қызметтер көрсетіледі және күндізгі жартылай стационарға келіп тұрады. Ал біз ардагерлерімізге осындай бейбіт, тыныш өмір үшін үлкен рахмет айтамыз. Поздравляю вас с огромным праздником! Сіздерді жеңіс күнімен құттықтаймын. Баршаңызға зор денсаулық, ашық аспан, бақытты гүлденген өмір тілеймін. Біз осында тұрамыз, жартылай стационарға барамыз. Бізге жақсы қарайды. Бұл өскелен ұрпағымыздың ұмытпағандығының бір дәлелі. Әрдайым ел есіндеміз. Баршаңызға мықты денсаулық тілеймін және біздің Қазақстанымыз өркендей берсін. Өңірлік коммуникациялар қызметінде Абай облысындағы «Жасыл Қазақстан» ұлттық жобасын іске асыру тақырыбында брифинг өтті. Жиын ауаны ластанудан қорғау, сапасын жақсарту міндеттерін арналды. Абай облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Данияр Тоқтыбаев өңірдегі кәсіпорындарға талдау жүргізіп, оның 116-сы бірінші санаттағы нысандарға жататынын айтты. Қоршаған ортаға ең көп қалдық шығаратын да солар. Қазір бұл кәсіпорындар ауаны ластау деңгейін төмендетуді жоспарлап отыр. Атмосфералық ауаның сапасын жақсарту мақсатында Семей қаласы бойынша негізгі ластаушы жылу коммунэнерго кәсіпорнында 2023-2024 жылдар кезеңінде қолданыстағы қазандықтарды қайта өңдеу бойынша жұмыстар жоспарланды. Осы жұмыстар аясында атмосфералық ауаға шығарындыларды азайту бойынша іс-шаралар қарастырылған. Ағымдағы жылы 35-ші квартал Ғабасов орталық және Зооветен институт қазандықтарында батарея циклоны орнатылмақ. Бұл құрылғы сөмке сүзгілермен бірге ауаны тазартуды күшейтуге мүмкіндік береді. Жасыл желектерді ұлғайту арқылы экология жақсарады. Табиғат стратегиялық бағыты бойынша ормандарды сақтау және сауықтыру, сондай-ақ олардың аумағын ұлғайту жөніндегі міндеттер айқындалды. Оның ішінде 2 миллиард ағаш отырғызу жоспарланған. Сонымен қатар елді мекендерде көгалдандыру жұмыстары жүргізілуде. 2022 жылы 72300 дана көшет отырғызу жоспарланған. Бүгінде 73869 көшет отырғызылды. Жоспар 2%-ға артық орындалды. Облыстың елді мекендерін көгалдандыру жұмыстары ағымдағы жылы да жалғасады. Осы кезеңде 74950 көшет отырғызу жоспарланған. Оның ішіне саябақтарды бөлу, көгалдардың санын көбейту, сондай-ақ жасыл желектерді күтіп ұстау және қорғау ережелері қамтылмақ. Аслан Ертісбаев, Ботагөз Нандыбаева, Нұрлан Оразалин, Семей телеарнасы. Бүгін халықаралық акушерлер күні. Олар ана мен баланың денсаулығына жауап беретін ақ халатты абзал жандар. Мамандардың ауыр әрі құрметті кәсібі жөнінде тілшіміз Назерке Мұратқали тарқатсын. Баланың аман есен дүниеге келіп, анасының құшағына алғанға дейінгі кезені акушерлер назарында. Қазірде орталықтың босанудан кейінгі бөлімшесінде 80-нен аса акушер еңбек етеді. Бәрі де өз ісінің кәсіби мамандары. Біздің басты жұмысымыз ана мен бала бөлімінің денсаулығын қадағалау. Біздің перинаталық орталықта 80-ден адам акушер қызмет жұмыс істейді. Осы 5 мамыр акушер күніне орай біз перинаталық орталықта өзіміз әрбір акушер қызметкерлерін марапаттаймыз. Акушерлер ананың махаббатына ең алғаш куә болатын жандар. Ыстық сезімге толы сәттер ұмытылмайды. Ананың балаға деген махаббатынан асқан ұлы сезім жоқ. Құрметті облыстық перинатальды орталықтардың акушерлері, сіздерді келе жатқан мерейтойларыңызбен шын жүректен құттықтаймын. Сіздерге отбасыларыңызға денсаулық, семьяларыңызға амандық және де кәсіпкерлеріңіздің биік шыңдарынан көріңіздер. Мерекеге орай орталықтың акушерлер ұжымы флешмоб ұйымдастырды.
И, пользуясь случаем, хотелось бы поздравить всех акушерок с таким. Осы мүмкіндікті пайдалана отырып, Абай облысының барлық акушерлерін осындай тамаша жарқын мерекемен құттықтағым келеді. Ең басты тілейтінім кәсіби өсу мен денсаулықтарыңыз мықты болсын. Бүгін 5 мамырда сағат 12-де еліміздің 20 аймағында акушерлердің алтын минуты жарияланып, флешмоб қолға алынды. Біздің Абай облысының перинаталдық орталығының атынан сағат 12-де флешмобқа шықтық. Қорталықта бір күннің ішінде 30-дан аса сәби дүниеге келеді. Күн түн демей жауапты сәтте әр ананың жанынан табылатын кәсіп иелерінің мойнындағы жауапкершілік жүгі мол. Қиындығы мен қуанышты сәттері қатар жүретін мамандықты жүрегі нәзік те адал жандар ғана таңдай алады. Назерке Мұратқали, Айдос Айтқалиев, Семей, телеарнасы. Қаламызда болашақ өлкетанушы облыстық ғылыми зерттеу жұмыстар байқауының марапаттау рәсімі өтті. 11-ші сынып оқушылар арасында ұйымдастырылған іс-шараға 60-тан астам адам қатысқан. Болашақ өлкетанушы атты ғылыми зерттеу байқауы қазақ және орыс тілдерінде ұйымдастырылған болатын. Ғылыми жұмыстар додасында облысымыздың түкпір-түкпірінен жиналған мектептер мен лицейлердің 11 сынып оқушылары бақ сынады. Байқауға қатысушылар Абай облысының археологиясы, тарихи географиясы және топономикасы, туған өлкенің киелі орындары, Семей өңірінің ежелгі ескерткіштері, өңірдің тарихи және сәулет ескерткіштері, Семей қаласы өнеркәсібінің даму тарихы, көрнекті жерлестер, алаш қозғалысы және Семей өңірінің тарихи мен мәдени тақырыптары бойынша ғылыми жұмыстарын қорғады. Жалпы осы облыстық тарихи өлкетану музейінің шаңырағында биыл уже 4-ші жыл болды. Болашақ өлкетанушы атты облыстық конкурс өткізіп жатырмыз. Бұл конкурс мына облыс аумағындағы 11-ші сынып түлектерінің арасында болашақ өлкетанушы деп аты айтып тұрғандай, біз осы жастар арасынан осының өзінің өлкесін, тарихын құрметтейтін руханият, мынау этнография мәселесіне жаңағындай бейім балалардың жаңағы жолын ашуына, солардың жаңағындай жоғары оқу орнына түсуіне сәлде болсын септік тигізейік деп ниетпен басталған жоба болатын. Болашақ өлкетанушы ғылыми зерттеу байқауы екі кезеңді қамтыды. Алғашқысында қатысушылар антиплагиат жүйесі арқылы тексеріліп, қазылар алқасының іріктеуінен өтсе, екінші кезеңде топ жарған 29 оқушы марапатталды. Байқау қорытындысы бойынша Назерке Беркітова гран-при иегері атанды. Болашақ өлкетанушыға Шәкәрім атындағы мемлекеттік университеттің тарих мамандығы бойынша тегін оқу гранты берілді. Осы болашақ өлкетанушы ғылыми зерттеу жобасына ұстазыммен бірге бірігіп отырдық. Ұстазым Ахмер Серхан Кенжебекұлы осы жобаның бас қасында жүрді. Абай өлкесінің археологиясын таңдап алдық және осы зерттеу қорымында Абай өлкесінің ерекшеліктеріне тоқталдық және де екі турдан да сүрінбей өттік. Осы ұйымдастырған кісілерге үміт артқандарына үлкен алғысым шексіз және де бас жүлдегеріне болғаныма қуаныштымын. Байқау жеңімпазы өз жобасын білікті археолог мамандардың еңбек жұмыстарына сүйене отырып, зерттеу жұмысын жазып шыққандығын айтты. Жылда мен археология несіне барып тұрамын, жаңағы далаға барып зерттеу жұмыстарына қатысып, өзім сол салада 6 жыл көлемінде жұмыс істедім. Сосын осы мектепке келгеннен кейін балаларды осы салаға қызықтыра бастадым. Жалпы жобамды жазып осылай қызымызбен қорғап шықтық. Бұдан бөлек байқау жүлдегерлер бірінші, екінші және үшінші дәрежелі дипломдармен және бағалы сыйлықтармен марапатталды. Арайлым Малиханова, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы. Биыл жеңіске 78 жыл. 1941 жылдың маусымында басталған сұрапыл соғысқа Кеңес одағы құрамындағы республикалардан түрлі ұлт өкілдері қатысты. Бүгінде қатары сиреп бара жатқан майдангерлерге деген халықтың құрметі ерекше. Республикамыздың түпкір-түпкірінде еске алу кештері, әртүрлі акциялар, спорттық жарыстармен қатар ардагер қауыммен кездесулер өткізу жоспарланған. Мәселен, Үржар ауданы Мақанша ауылының Сәкен Сейфуллин атындағы мектебінде ауыл командалары арасында волейболдан жарыс өтті. Жеңіс күні қарсаңында ұйымдастырылған жарыс Сүлеймен Ибрагимов пен Талаш Жалпақовты еске алуға арналды. Сүлеймен Ибрагимов соғыс ардагері, соғыста көрсеткен ерлік үшін жауынгерлік Қызыл Ту ордені, бірінші дәрежелі даңқ ордендерімен марапатталған. Білім саласында 50 жылдық еңбек өтілі бар кәсіби маман Үржар ауданының құрметті азаматы. Шара қорытындысы бойынша жеңімпаз командалар арнайы мақтау қағаздарымен және медальдармен марапатталды. Атақты, даңқты атамыз, Отан соғысының ардагері Сүлеймен Ибрагимовты
танк орденінің иегері, Ибрагим Дескалов, Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің ардагері, аға прапорщик Жалпақ Талас Дескалов орай, осы ауылда, ауыл ішінен мекемелер арасында, мектеп оқушылар арасында волейболдан ашық турнир өткізіп жатырмыз. Бұл турнирдің өткізу мақсаты біздің келешек ұрпақты әскери патриоттық тәрбиені нығайтуға байланысты, отан қорғаушылардың біздің қазіргі кездегі жас ұрпақты отан қорғаушылыққа үйрету. Әскер қатарына 1990 жылы шақырылып, соғыстан, сонда соғыс басталады, сол соғыстан 1947 жылы қайтады. Біздің әкеміз кеңес одағын азат етіп, Европа елдерін, Румыния, Венгрия, Чехословакия, Австрияны азат етіп, және қиыр шығыста Жапония мен соғысып Қытайды азат етті. Ол ерлігі үшін алты орденмен марапатталған. Қалалық мәслихат депутаттары мен қала тұрғындарының назарына Семей қаласы мәслихатының кезекті үшінші сессиясы 16 мамыр күні сағат 10-да қала әкімдігінің ғимаратында өтеді. Күн тәртібінде қала әкімінің өзіне жүктелген функциялар мен міндеттерін орындау жөніндегі есебі, өткен жылғы Семей қаласы бюджетінің есебі, жолдарды абаттандыру жұмыстары және өзге де мәселелер бар. Ал бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осы. Аман сау болыңыздар.